жастардың негізі жатағының жетегіне кетуі ол біріншіден ең біріншіден өзінің ортасына байланысты. Сол ортасында жүрген жігіттердің арасында біреуі радикализмге кіретін болса, ол бір-біріне әсер етуі жылдам. Оның бірін-біріне деген үгіттері жылдам өтеді. Пайғамбарымыздың кезінде де бір кісінің исламға кіруін қалады пайғамбарымыз. Сөйтіп ол мұсылман болды. Аллаһтың қалауымен. Пайғамбар үгіттегеннен кейін оның бұрынғы жахил жаңағы достары келіп, "Сен не Мұхаммедтің дінін қабылдадың ба?" "Сен Мұхаммедтің дінінен бас тартпасаң, біздің бала күніміздегі достығымыз осы жерде аяқталды" дейді. "Сен және бас тартқаныңды бізге іспен дәлелдейсің" дейді. "Біз сендерге тапсырма береміз" дейді. "Не деген уақытында сен барып Мұхаммедтің бетіне барып, пайғамбарымыздың бетіне түкіресің" дейді. Әлгі кісі барып пайғамбарымыздың құлшылық етіп тұрған жеріне барып бетіне түкіріп қалған уақытында Аллаһтың қалауымен жел тұрып өзінің түкірігі өзінің бетіне тиіп күйдіріп түсіреді. Сөйтіп достары сұрайды, "Бетіне не болған" деген уақытында, "Мен Мұхаммед пайғамбарға берген зиянның жазасын алдым" дейді. Сол кезде пайғамбарға айтқан екен, "Кісі кіммен дос болатын болса соған қарасын" дейді. Пайғамбарымыз айтады, "Сендер" дейді, "дос болар алдын достарыңа қараңдар" дейді. "Кіммен дос болайын деп жатсың" дейді. Өйткені кісі өзінің досының дінінде" дейді.